Дүниеге келген нәрестенің бойы 52 сантиметр, салмағы 3,5 келі. Қасиетті Рамазан айында туылған сәбидің есімін Аят деп азан шақырып қойыпты. Осы Рамазан айындағы бір осындай аттар қойылу керек деген сенге. Осындай ұсыныс болды. Досым бар, имам жігітті Мырзахмет деген сол жігіттен сұрап, біліп, Мақсаттың қуанышында шек жоқ. Әрине, үш жылға әке болу әркімнің маңдайына жазыла бермейді. Дегенмен, кішкентай Аят кімге ұқсаған деген сұрағымызға былай деп жауап қатты. Әрине, өзіме ұқсайды. Мен екінші ұлым ұқсайды. Екінші ұлымның аты Айбар, үлкен ұлымның аты Аңсар. Сол Айбарыма қатты ұқсайды. Мұрындары, көздері, көзін жұмғандары, андай. Енді Құда қаласа, өскенше әрбір өзгереді. Ал кезекті мақсаттың шығармашылығына беретін болсақ. Қазіргі таңда шығармашылықта әндер жазылып жатыр. Сол бір бейне таспа, бейне клип түсірсек па деп едік. Соған кішкене бір жұмыс тоқтап тұр. Сол жұмысымыз шығып кетсе, жұмысымыздың бәрі алға басып жатса, бір бейне клип түсіреміз. Мәке, сәбиіңіздің бау берік болсын. Шығармашылық адамына тоқырауға ұшырамас үшін үнемі шабыт керек деп жатады. Өміріңізде орын алған осы бір тамаша жайт жаңа әндердің туылуына себепші болсын.